Эфирде әлеует бағдарламасы. Армысыздар студияда Назым Дәуталығызы. Бірлескен көліктік логистикалық компания Қазақстан экономикасына 5,3 миллиард доллар көлемде мультипликативтік табыс әкеледі. Бұл туралы Қазақстан темір жолы акционерлік қоғамы президенті Асқар Мамин мәлімдеді. Бірыңғай еуразиялық кеңістік құрылғалы кедендік тексеріс жеңілдетіліп, үш елдің көлік тасымалы артты. Сондай-ақ елдер арасында ортақ жобалардың іске асуына көмек болды. Көліктік логистикалық компания қызмет аясында Қазақстан, Ресей және Беларусь елдерінің темір жол әкімшілерінің қызмет көрсетуі де жүйелендіріледі. Яғни бір терезе қағидасы жүзеге аспақ. Жалпы жаңа компанияға еліміз арқылы өтетін жүк тасымалының көлемін 2020 жылға дейін 1,7 миллион контейнерге жеткізу міндеттелді. Жобаны іске асыру темір жол инфрақұрылымын 2020 жылға дейін 780 миллион доллар көлемінде қосымша табыспен қамтамасыз етеді. Қазақстан экономикасы үшін мультипликативтік нәтижесі 5,3 миллиард ақш доллар көлемінде болмақ деп толықтырды Асқар Мамин. Еліміз жуырда су жаңа Toyota көліктеріне қарық болады. Бұл темір тұлпарларды Қазақстанға 5 есе жылдам жеткізуге мүмкіндік бар. Себебі Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы қытайлық әріптестермен Жапониядан Toyota автомобильдерін мультимодальды тасымалдауға уағдаласты. Енді Toyota Motors компаниясы әзірлеген жобаға сәйкес автомобильдерді теңіз көлігімен Финляндия арқылы Қазақстанға жеткізіледі. Қазақстанда 16 шағын авиация аэродромы құрылады. Қазақстан Республикасы көлік және коммуникация министрі Асқар Жұмағалиев шағын авиация аэродромдарын салу бойынша жергілікті органдармен тиісті мәселелер келісіліп қойған айтады. Бастапқы кезеңде олардың саны 16 болмақ. Қазір техника-экономикалық негіздемелер мен жобалық сметалық құжаттар әзірленуде. Бұған қоса, бұл бағытта әуе тасымалын жүргізетін жеке компаниялар 30 бірлік техника сатып алмақ. Компаниялармен де жергілікті органдармен де шағын авиация қызметін іске асыру мүмкіндігі мәселесін мұқият қарастырып жатырмыз, дейді министр. Көкшетауда соңғы айда жылжымалы мүлік құны арзандайды. Мәселен, қараша айында бір шаршы метріне баға 170207 теңгеге жеткен. Бұл өткен аймен салыстырғанда 0,2 пайызға арзан, ал қаңтар айынан 13,47 пайызға көп. Яғни өткен жылға қарағанда баспана бағасы 12,33 пайызға қымбаттапты. Қолданыстағы баспана бір айда 0,2 пайызға арзандап, шаршы метріне 169653 теңгеге жетті. Қаңтармен салыстырғанда оның құны 12,21 пайызға өскен. Бір жыл бұрын аталған пәтерлер 10,97 пайызға арзан еді. Жалпы Көкшетау ірі қалалар ішінде пәтер бағасы жөнінен 5-ші орында. Баспаналардың қымбаттығы бойынша Астана, Алматы, Ақтау мен Қарағанды шаһарлары алда келеді. Көкшетауда сатылымда 217 пәтер тұр. 35 жеке тұрғын үй мен жер телімдері тіркелген. Және одан басқа 20 пәтер ұзақ мерзімге жалға берілмек. Қыркүйек айында мерзімді төленбеген несиелер көлемі 0,4 пайызға өсіп, екінші деңгейлі банктер қарызының 33,9 пайызын құрады. Өтелмеген несиелердің жалпы сомасы 4,3 триллион теңге, ал экономикадағы банктер қарыздарының жалпы көлемі 12,7 триллион теңге. Ең көп борышкерлер БТА, Нұрбанк және Альянс банктеріне тиесілі. Жалпы берілген қарыздардағы мерзімді өтелмеген несиелердің үлесі сәйкесінше 83,2 пайыз, 54,4 пайыз, 54,2 пайызды құрайды. Оның үстіне Нұрбанктың қоржынындағы уақытында төленбеген несиелері бір ай ішінде бірден 2,8 пайызға өсіп, 104 миллиард теңгеге жетсе, Альянстікі 1,6 пайызға артып, 326 миллиард теңгені құрады. Жалпы қыркүйек айында өтелмеген несиелер өсімі 25 банкте көрініс тапты. Ақтөбе облысында мұнай кен орындарынан жалпы көлемі 739 тонна қара алтын өптеген қылмыстық топтың ісін кеден қызметкері бүркемелеген анықталды. Кедендік бақылау департаментінің бас маманы Қонаевқа қатысты қазір қылмыстық іс қозғалды. Осыған дейін мұнайдың заңсыз айналымын жүзеге асырған еліміздің 8 және Молдованың 2 азаматы ұсталған еді. Ал кеденші Қонаев зертханаға мұнай үлгілерінің орнына мазут жіберіп, оның ұрлануына жол ашып отырған. Пайда бөліске салынған. Іске қатысы бар барлық азаматтар қамауға алынды. Әлеует бағдарламасының әзірге айтары осы, есепсіз дүние жоқ екенін ұмытпаңыздар. Эфирде жүздескенше.